Дәл осылай жасауға болады. Мынау ақ листен арнайы жасалған. Бұны қай жерге қояды сонда, мен түсінбей тұрмын да. Күніне былай айтқанда терлеп-тепшіп жұмыс істеп жатқан жоқсыз, ақырындап жайды. Иә. Осы нәрсенің бәрін сол екі қайшы, екі балғамен жасап отыр. 3 күнде 100 мың. Жақсы ақша. Соның бәрін айтудың керегі жоқ. Қайырлы күн достар, сіздермен Бауыржан, тағы да бизнес бастау YouTube арнасы. Бүгін тағы да бір керемет кәсіптің қыр-сырын егжей-тегжейлі ашып көрсетуге тырысатын боламыз. Оған көмектесетін Елубай бауырымыз бізде 31-ші ағымда оқыған, бизнес бастаудың видеоларын көріп, ағайдың сабақтарын тыңдап, тренингке қатысып, өзіне күш-қуат, энергия, мотивация алып, кәсібін қазір әжептәуір жүргізіп отырған жігіттердің біреусі. Толыққанды ары қарай өзінен тыңдауға, өзінен естуге тырысатын боламыз. Кеттік. Осы кәсіпке қалай келдің, алдын немен айналыстың, осыдан бастасың. Бұл кәсіппен негізі келместен бұрын өзім жеке бизнес ашуым ойда болды негізі. Бірақ нақты немен айналсам, қалай айналсам, ол қалай болады екен деген сияқты сұрақтар, күмәндар болды. Сонымен ары бері саудамен де айналысып көрдім, тағы да басқа бір өндіріс орындарда да жұмыс істеп көрдім. Нам пісіріп, самса пісіріп, ондайды сатқан кездерім болды. Бірақ оның ешқайсысынан ешқандай нәтиже болмады. Сонан кейін осы Ахметбек Нұрсұлы ағайдың видеоларын көріп отырып, өзіме бір ерік-жігер мотивация алдым да. Содан кейін ағамызбен бірге бірлесіп, осы бір неге өндіріс саласына өтпеске? Өзің туған өндіріс саласына нағып өтпеске. Неге? Өйткені өндірістің тиімділігі, өндіресің, сатушыны табасың. Ешқандай нарықта шығын ештеңе болмайды. Тапсырыс бар ма, жасалынады, жоқ па, жасалмайды. Ешқандай кіріс шығысқа қатысы жоқ нәрсе. Содан кейін осы өндірісті ақырын үйренісе бастадық біз. Қайдан үйрендіңдер? Бұл өндірісті біз негізінен мынау осы Алматы қаласында орналасқан жеті құрылыс базары бар. Сол жерде 2 аптада үйреніп шықтық біз. Нақты не өндіресіңдер, жалпы соны қысқаша түсінікті тілде айтып бересіңдер? Біздің қазіргі нақты өндіріп отырғанымыз көптеген мейрамханалардың асханасында орнатылатын вентиляциялық жүйесі, сонымен қатар газ пештерінің үстінде орналасатын ауа сорғыш вытяжка деп айтылады, соны орнатамыз. Және де қазіргі уақытта көптеген елді мекендерде газдың орналасуына байланысты пешке арналған дымоходтарды шығарумен айналысамыз. Негізгі өндіріс саласы осы. Бір заказдың көлемі примерно қанша теңге? Оптың бағасымен өлшейтін болса, есептейтін болсақ, оның бағасы 5000 теңгеден басталады. Егер жеке клиентпен есептейтін болсақ, бағасы 7000 теңгеден ары қарай өсе береді. 7000 ішіне не кіреді? 7000-нің ішіне бізге 4 турба, трайнигімен бірге, және де мына жерде отвод и қалпақ. Дәл осылар бір комплектке кірінеді, бағасы 7000-нан басталынады. Газдың үстінде тағы бір нәрсе тұру керек емес пе, 4 бөлшекте? Жоқ, бұл газ пешке арналған. Пешке арналған. Газ арнайы үйді жылытуға арналған, газ пешіне арналған, жылыту қазандықтарына арналған. Ал ол арнайы тұратын, ол бөлек нәрсе. Түсінікті. Оны жасау кемінде 2-3 күн уақыт болады. Оның бағасы белгілі бір неге, диаметрге байланысты. Қарапайым үйдегілерге бағасы 5000 теңгеден басталады. Ары қарай жоғарылай береді. Енді күніне осындайдың қаншауын өндіріп жатсыздар, өндіре аласыздар? Қазіргі уақытта біздің әрбір мастеріміз күніне 7 комплект жинап шығады. 7-еуін осылайша жинап шығады. Мен жеке өзім 10 комплект жинаймын. Күнделікті күнде алып келеді адамдар? Күнделікті тапсырыс бізде күнделікті түсіп отыр. Елубай, енді жаңағы 7000 теңге комплектің өзіндік құны қанша? Өзіндік құны бұл жерде бізде 2 түрлі листпен жасалынады. Листтің қалыңдығына байланысты бағасы өзгеріп отырады. Бұл жерде қазіргі мына біздің ұстап отырғанымыз листтің қалыңдығы 0,4 деп аталады. 0,4 қалыңдықта. Бұның өзіндік құны 2500 теңгені құрайды. Жасауы да осы? Жасауы 2500 теңгені құрайды. Ал 0,3-тік қалыңдықта жасайтын болсақ, жасау құны 2000 теңге. Диаметрге ешқандай байланысы жоқ. 100-тік, 120, 130, 150 деп дәл осылай диаметрмен кете береді, бірақ бағасы өзгермейді.
сол кеткен шығын 2000 теңгелік шығын барлығына кете береді. Тек ары қарай 160-тан ары қарай бағасы ауысуы мүмкін. Тамаша. Яғни өзіндік құны 2200 теңге, таза пайда 4-5 мың теңге былай алып қалуға болады екен. Автовектерден 2,5 мың теңге қалады, ал жеке клиенттерден 5 мыңнан ары қарай кете береді. Автовектерге 5 мың теңге сатасың да? Жаңағы өнімдерді жасайтын құрылғылар тоқталсақ, енді қандай құрылғылар керек оған? Олар қанша теңгенің құрылғылар? Оны заказ беру керек пе басқа жақтан? Немесе өздерің жасадыңдар ма? Бұл негізінен бастапқы кәсіп бастары кезінде құрылғыларды өзі жеке жасап алған дұрыс. Өйткені арзанырақ түседі және шығын да аз болады. Білетін адам жасау керек қой бәрібір? Иә, білетін адам жасау керек. Оны тапсырыс берсе, жасап беретін арнайы адамдар бар. Ең бастысы бізге қажет болған нәрсе бұл жерде арнайы жұмыс істеуі керек, міндетті түрде. Біз бұны жеке өзіміз жасағанбыз. Қатар-қатарынан листтер тұр. Кез келген листі тапсырыс қалай келеді, солай алып жасай береміз. Ең маңызды құрал тағы да бір осы мұны алдымызда тұрған. Бұны негізі LBM деп атайды. LBM 265 моделі. Бұл жерде біз листтерді арнайы майыстырамыз. Листтерді майыстыруға, қайыстыруға арналған. Листтер осылай қойылады. Ар жақта мынау басылады. Кез келген формада листтерді майыстыруға арналған. Сонымен қатар бұл станоктың ерекшелігі кез келген ұзын лист болсын, қысқа лист болсын, дәл осылай қоямыз да, мына жерде арнайы кесу машинесі бар. Кесіп береді. Осы жерден қоямыз да, кез келген размерде листі кесіп қоямыз. Бұл қанша тұрады? Бұл аппаратты біз негізі арнайы жасатқан болатынбыз. Бұның бағасы қазіргі нарықтағы бағасы 430 мың теңгені құрайды. Сол өндірісті бастаған қанша қаражат кетті? Өндірісті бастапқыға бізде 500 мыңның шамасында қаражат кетті. Оған арнайы құрылғылар алдық. Арнайы құрылғылар алдық, одан кейін құрылғылар тағы жетілдірдік. Бастапқыға бірақ 500 мың нақты кетеді. Қанша уақыт керек бір үйреніп алғанға? Үйреніп алғанға негізінен бұл адамның ерік-жігеріне байланысты. Егер адамда шынымен құлшыныс болатын болса, 2 апта көлемінде болмаса 1 апта көлемінде толық меңгеріп шығуға болады. Конек деп аталады мұнау. Дәл осылай бұған да тапсырысы өз кезегінде көп болады. Бұның өзіндік құны бізге 450 теңгеге түседі, сатылым бағасы 800 теңге. Бір тапсырыс келген кезде ол тек қана бір данасын ғана алмайды, 10 шақты данадан жоғары қарай жүреді. Бұның қызметі жаңағы суағар ғой мынау да? Жоқ, бұл анау крышаң 2 қосылған түйіні бар ғой. Соның үстіне жабу үшін арналған. Терезенің алдына арналған альтлифт деген бар. Бұның да бағасы жаңағы өзіндік құны 500 теңгені құрайды, сатылым бағасы 1000 теңге. Жақсы. Қазір қай региондарды қамтып жұмыс жасап жатсыздар? Қазіргі уақытта бізге жеткілікті болып тұрған осы өзіміздің Ұзынағаш ауылы, сонымен қатар осы жылдан бастап Қарғалыны қостық. Елді мекен, сол жерден заказдардан бүкіл құрылыс базарларынан тапсырыс алып дайындап береміз. Заказдар қалай келеді сізге? Заказдар біз өзіміз жеке барып тапсырыстарды қабылдап аламыз. Сосын біз 2-3 күннің ішінде тапсырыстарын дайындап береміз. Негізгі заказ берушілер сонда базарда тұратындар ма? Иә, базарда. Оптым алатындар бәрі. Одан бөлек жекелері де келе ме? Одан бөлек жекелер келеді. Мынау тұрған қарапайым 2 тұрба, әдеттегідей. Бұл арнайы мынау кез келген бөлікті дөңгелек пішінге айналдыру үшін арналған. Міне жаңағы станокқа салынғаны. Бір-біріне кигіземіз. Иә, бір-біріне кигіземіз де балғамен ұрып тастаймыз. Автовектерге келіссөз жүргізу керек деп. Оған бір аса қатты онда күрделігі ештеңесі жоқ қой, барып просто осыны жасаймын деп айтасың осыны. Аса қатты күрделігі жоқ, өйткені бұл қазіргі нарықта өте сұранысқа ие болып тұрған тауар болғаннан кейін, сіз өзіңіздің келгісі келген автовек клиентке барып, бағасыңызды көрсетіп, ұсынысты жасасаңыз болды. Басқа ешкілікті жоқ. Ол автовекке барып, сен бізден алсай, біздікі жақсы деген жарнаманың қажеті жоқ. Ондай жарнаманы талап етпейді. Мен осындай жасаймын, мені алсаң, осындай бағада берем. Келсеңіз ондайсың.
Керемет. Енді Елубай, енді айлық табысы қанша? Біз бұдан таза табыс тауып отырмыз 800 мың мен миллионның арасында. Жақсы табыс. Айналымның өзі қанша? Айналымға ол біздің листтің санына байланысты кетеді. Әр кезде тапсырыс берген сайын біз кемінде 200 лист аламыз. Ол 200 лист бізге 300 мың, 350 мың теңгенің құрамын құрайды. Былай айтқанда айналым 1.200 миллион 300 мың теңге, таза табыс 1 миллион теңге. Жақсы, керемет, кәсіп, үйрену алға болатын, ешқандай арнайы білім қажет етпейтін, диплом қажет етпейтін, қатты шығын шықпайтын, осындай жылы, кішігірім әдемі бір тех бар болса, ең басты сұраныс бар, реклама қажет етпейтін кәсіп. Үйдің үстіндегі газ пештің үстіне арналған, күнделікті қолданатын, үстіндегі ауаны, майда, тағы да басқа нәрселер сорып отыру үшін. Бұның өзіндік бағасы 2,5 мың теңгені құрайды, сатылым бағасы 5 мың. Сонымен қатар бұның мынандай да түрлері бар, дәл осылай жасауға болады. Мынау ақ листен арнайы жасалған, бірақ бұның құны басқаша 7 мың теңгені құрайды. Өзіндік бағасы 4 мың теңге. Кішкене енді әдемірек болады. Әдемірек болу үшін. Бұл сезон талап етеді ме? Сезонға қарай ма? Сезонға негізі қарайды, бірақ әрбір адамның өзінің жұмыс істеуіне байланысты бүкіл сезонға өтуге болады. Ұзынағашта қанша сенше ақша жасап отқандар бар? Бұл кәсіппен айналысып отырған бізбен қатар тағы бір орын бар. Қазіргі уақытта 2 ғана. Олардың да жұмыстары жақсы жүріп отыр. Олардың да жұмыстары жақсы жүреді. Сонымен қатар мынау Алматы қаласында негізі бұл өте көп. Нақты айтатын болсам, Тастаққа барса, Төле бидің үстін жоғар жағындағы Виноградова көшесі ма, сол көшемен 2 квартал ғой деймін. Орналасқан, шет-шетінде 20-30 контейнерден бар, барлығы дәл осы кәсіп түрімен айналысады. Барлығының саудасы жүріп тұр. Саудасы бар, заказ бар. Тапсырыстары бар. Яғни тағы да ашса, тағы да айналысам десе артық етпейді. Яғни жетіспей жатыр әлі. Әлі де жетіспей жатыр. Нағыз қолдан жасалған станок. Арнайы мамандарға болмаса бір кез келген бір сварщикті тауып алып жасатуға болады. Бұл да листі майыстыруға арналған станок. Біздің алғашқы айналысқан станогымыз осы болатын. Мына жерде сонымен қатар тұрбаларға арналған замок деп атаймыз. Кез келген тұрбаны өзінің белгілі бір диаметрінде кесіп алғаннан кейін дәл осы аппаратқа салып, мынаумен былай майыстырамыз. Дәл осындай пішінде шығады. Келесі жағы да дәл осындай болады, бірақ қарама-қарсы бағытта болады. Айналдырған кезде мынау бір-біріне киіледі ол. Дәл былай айналдырған кезде киіледі. Икемділік қажет па енді осымен айналысып кеткенге кішкене адамның қолының икемі болу керек па? Оған негізінен икемділік өте қажет, және де кішкене сабырлық, сонымен қатар ең басты нәрсе қызығушылық, сонымен қатар өзінің фантазиясы жоғары болса, кез келген дүниені жасап шығаруға болады. Неше түрлі нәрсені ойлап табуға болады. Неше түрлі нәрсені ойлап табуға болады. Өзін адам күнделікті осы салада жетілдіріп отыратын болса, белгілі бір уақыттардың ішінде белгілі бір үлкен деңгейлерге жетуге болады. Бұны жасайтын арнайы видеоларда бар шығар, қалай жасап қолданып отырған? Қазіргі уақытта желінің дамуына байланысты, көптеген YouTube арналардың ашылуына байланысты, кез келген YouTube'дан ашып іздеп жасап қалсаңыз, көбінесе орыстар бәрін көрсеткен. Тіпті мына орыстардың айналысып отырғанына қарасаңыз, видеоларын қарап отырсаңыз, мүлдем станок жоқ ана кісілерде. Қолында 2 қайшысы бар, 2 балғасы бар, болды. Осы нәрсенің бәрін сол 2 қайшы 2 балғамен жасап отыр. Онда икемділік болса, дәл солай жасауға болады. Бұл жерде тағы бір бізге керек болған станоктың бір түрі зик машина деп аталады. Бұл жерде біз дайын тұрбаларға болмаса дайын өнімге арнайы сызық жүргіземіз. Бұл сызық неге қажет десеңіз, тұрбаның бастапқы бір жағы өзінің берілген диаметрінен кіші болады, екінші жағы сәл үлкендеу болады. Өйткені тұрба бұлай бір-бірінің ішіне киілуі тиіс. Сол үшін осыны ажырату үшін біз арнайы осы зик машинадан өткіземіз. Дәл осылай айналдырып аламыз. Келесі жағы мынау сыртқа шықты. Келесі жағы ішке келеді.
дайын өнім дәл осындай көріністе болады. Жалпы қажет болған станоктар осы ғана. Осы да? Жақсы, тамаша елубай. Бұл қанша енді? Арнайы зауыттан тапсырыс беретін болсаңыздар, бұның қазіргі уақытта дәл осылай қолмен жұмыс істейтіні жоқ. Арнайы электронды түрі бар, 140 мың теңгеден басталады. Сіздер өздерің жасап алдыңыздар? Бұны анау неден қарап көрсе, OLX-тан қарап көрсе, негізі табуға болады. 50 мың, 60 мың аралығында болады. Сонымен қатар бұл машина, рабочий стол, листогиб, сонымен замок станок бар анда. Жалпы осы төртеуі жеткілікті. Осы именно осы саламен айналысқанға 4 құрылғы, 4 станок жеткілікті. Жеткілікті. Құны бас аяғы бәрін қосқан кезде бір 500 мың, 600 мың болады шығар. 500 мың, 600 мың, егер қатты ақшасы аздау болып жатса, тіпті бір 300 мың, 400 мыңында бастап кетуге болады. Кішкене екен болса, осыны жасау, қалай жасау керек екен? YouTube'да видеолар да бар шығар? Арнайы видеолар бар. YouTube'да арнайы орыстар түсіріп кеткен видеолар да бар. Көріп, жасап, өзіңіз қолдан, ешқандай шығынсыз, тек қана материалға шығын жасап, жасауға болады екен. Кішкене екен болса, сваркамен, немен деген. Мына жерде қазір қанша уақыт болды айналысып жатқандарыңызға? Біздің айналысып жатқанымызға 2 жылдың шамасы болды. Бір жылында біз өзіміз айналыстық, екінші жылында бизнес бастаудан кейін ары қарай жетілді. Енді не артықшылығы бар бұл кәсіптің, жаңағы именно осы өндірістің қандай бір ерекшелігі бар, басқа нәрсемен айналысып, неге басқа нәрсемен айналыспай, неге осы нәрсемен айналысу керек, мысалы көріп отырған жігіттер? Бұл өндірістің ерекшелігі, жаңа айтып кеттім ғой, бұл сатылым болса, сіз тауар шығарасыз, тапсырыс болмаса шығармайсыз. Ал енді нақты менің айналысып жатқан кәсімдегі басты қағида бұл жерде кез келген қалған қалдықтың өзін сатып жіберуге болады. Егер одан дым болмай жатса, оны металломға өткізіп, тағы ақша көруге болады. Былайша айтқанда қалдықсыз ғана шығады. Қалдықсыз кәсіп. Қалдықсыз кәсіп. Табысы жоғары. Кез келген нәрсенің үстіне 2 есе жүреді. Не сізге дайын кәсіп, арнайы тренинг талап етпейтін, арнайы мұғалім ұстаз талап етпейтін, YouTube'да ашып, қарап, іздеп, көріп, үйреніп жасауға болатын, қатты қаржы талап етпейтін жап-жақсы кәсіп. Сұраныс бар, ең басты сұраныс бар, жарнамаға жетпейді. Бұл жерде тағы металл өндірісінен басқа пластик өндірісі де бар екен осы цехта. Ол мен қазір жақсы айналысып жатқан, оның шебері, жаңа Елубай бауырымыздың ағасы, Қастер бауырымыз. Пластик өнім жайлы енді оған не қажет? Оған арнайы білім керек пе, немесе қандай ұстаноктар қажет, осы толығырақ айтып берсеңіз. Енді пластик негізі, пластиктің ең алғаш бұның сұранысы ғой бізге керек. Бұның сұранысы қазір Алматы мен Астанада негізі 80% бұған көшті. Басқа қалаларда мен енді өзім білгенде 30-40% қана көшкен шығар. Бұл әлі бұған сұраныс көп. Бізге Қазақстанда терезе есік еді. Пластик осы именно осы пластиктен Қазақстан бойынша әлі бір 5 жыл бұны жұмыс істеуге болады. Енді үлкен қалаларда әзір алюминге көшіп жатыр, ол өте қымбат. Екінің бір қол жеткізе алмайды. Бұны мен өзім айналысқалы негізі 5 жылдай болды. Сосын Ахметбек ағамыздың біраз видеоларын көрдік, интернеттен оқыдық, Елубай екенбіз. Іздендік. Сөйтіп осыны үлкен дамытсақ па, басқа да қазақтың жастары әр қазақ бай болсын дейді ғой. Сол сияқты әр қазаққа үйретсек деген ойымыз бар. Енді бұның станоктарына келетін болсақ, көп станок жоқ, 3 түрлі станок қана керек. Біреу кесетін, біреу фризерге бар, одан клит етеді. Ручной станоктар дейді. Бұның енді станок өте көп, Қытайдан келетін станоктар, бірақ ол өте көп ақшаны қажет етеді. Еще үлкен объем керек оған. Ол станок бір қосылған кезде 50-100 терезе шықпаса ол ақтамайды. Ал бұған ондай керек жоқ. Бұған 5 терезе болса да, 3 терезе болса да істей бересің. 220 вольтпен істей береді, станоктардың бәрі өте ыңғайлы. Бастағанға осы үшеуі жетеді ғой. Жетеді. Қазір үлкен станокты алмайды көбі. Өйткені оборот көп кетеді, оборотты ақтап шығу үшін 1 жыл тегін жұмыс істеп қалады да бекер. Бұған бір 2-3 айда заказы болса, 2 айдың ішінде кеткен қаражат шығаруға болады. Өзіне кеткен. Өзіне кеткен. Қанша тұрады сонда? Бұл 3 станокқа 500 мың теңге кетеді. Үшеуі 500 мың. Қазір біздің мемлекетімізден де көмек болып жатыр ғой, 500 мың теңге беріп жатыр жастарға. Сол өте ыңғайлы осыған. 500 мың теңгемен бастап алады. Сосын оған обороттың керегі жоқ, сіз клиенттен аласыз заказ.
жарты ақшасын аласыз, сол жарты ақшасына барып өзіне материал алып келесіз де істей бересіз. Бас аяғына осындай орын болса 1 миллионмен жүк кетуге болады да, станоктан аяғынан тұрғызып кетуге болады. Сұраныс қаншалықты енді? Қазір мен білуімше пластикпен айналысып жатқандар өте көп. Бізде ұзын ағашта мен бәрін танимын. Бас аяғы 13-15 цех бар. Осы ұзын ағаштың өзінде, бір жамбылаудан ұзын ағаштың. 15-іне де барсаңыз дайын. 15-і де бәрі толық жұмыс. Бәрінде жұмыс істеп тұр, бәрінде заказы бар. Еще ерте істеген клиенті көп адамдар қазір вообще заказға қарамайды. Майда шүйде заказға. Уақытымыз жоқ. Яғни ертерек бастағандар. Иә, ертерек бастағандар ол өте үлкен жұмыс істеп жатыр. Крупный заказы. Біздің өзіміз бұл цехты биыл көктемде қостық. Пластикті жестянкамен екеуін бірге. Соның өзінде де биыл бірталай заказбен жұмыс істеп жатырмыз. Айына қанша өндіріп жатырсыз? Айына 1 миллионға дейін 1 миллионнан көп заказ алып жатырмыз. Заказыңыз? Иә, заказым. Қалатын пайда? Пайда айына бір 500 мың теңге қалдыруға болады. Иә. Тек қана пластиктің өзінде. Пластиктің өзінде. Үйті күніне былай айтқанда терлеп тепшіп жұмыс істеп жатқан жоқсыз, ақырындап жайды. Иә. Өйткені біз 3 адам істейміз цехта. Өйткені артық адам алмай тұрған себебіміз де үшеуміз жетсеміз. Одан көп болса да жұмыс өзінің сапасы болып кетеді ғой өнім. Шаршамай өзімізге жеткілікті ол. Тапқан табысты қалай жұмсайсыздар? Тапқан табысымызды енді бізде де көмектесетін адамдарымыз бар. Ол жерде мысалы әртүрлі клиент келеді, көп балалы отбасынан келеді, жағдайы жоқтан келеді, мешіттен келеді. Оларға да көмегімізді жасаймыз. Тегін жасап. Біз жылына биылдың өзінде пластик жасайтын жігіттер ұзын ағаштан бір медресенің терезесін 5 балатына салып бердік. Одан сырт әріміз өзіміздің жаңа туыстарымыз бар, жағдай жоқ. Оларға тегін істеп береміз. Ондай қайырлы істер өте көп бізде. Соның бәрін айтудың керегі жоқ. Клиенттер кімдер көбінесе? Клиенттер осы ауданның тұрғындары. Сыртқа шығып жатқан жоқсыздар ма? Сыртқа біз сыртқа шыққанға мүмкіндігіміз де жоқ. Осы жерден аса алмай жатырмыз, шынын айту керек. Осы жерден үлгермейміз. Осы жердің өзін үлгермейміз. Ары болса Алматыға барамыз. Таныстар жаңағы. Осы Алматыға барып салып беріп кетеміз. Алматыда мына жаққа ауылдар бар, ауылдар көп үлгілі дейді бұл жақта. Орташа мысалы бір адам бір заказ беруші қанша есік, қанша терезеге заказ береді? Әдетте бір новый үйға 8 терезе, 2 есік солай түседі. Соның өзі бір 300-400 мың заказ болады. 300-400 мың. Егер 2 этаж үйдің есік терезесін алатын болсаңыз, миллион 200, миллион 500-ге дейін барады. Ол үлкен объем болады. Яғни заказдар әртүрлі. 300 мың заказы, 500 мың заказы, миллион заказы, одан да көп заказдар мүмкін. 300 мың заказдың өзіндік құны қанша ашады сонда? Өзіндік құны 300 мыңдікі бір 200 мың шығады. Тазасы 100 мың қалады бір семьядан. Қанша уақытта бітіресіз оны? Біз 3 күнде аламыз, 3-ші күні, 4-ші күні апарып қойып береміз. 3 күнде 100 мың. Жақсы ақша. Пластиктерді өз қақтан алып келесіз? Бұл Smart деген фирмамен істеп жатырмын қазір мен. Smart деген өте жақсы фирма. Үйіңнің есігінің алдына дейін жеткізіп береді саған. Сен барып жүрмейсің, звондайсың, жібереді, есігінің алдынан түсіріп аласың, істей бересің. Оған арнайы келісімшарт жасау керек па? Жоқ, керегі жоқ. Танысасың, сосын өздері бәрін ыңғайлап береді. Саған осы цехқа жүргізуге де мастерлерін жіберіп, бәрін теңше десең, теңшеп береді аппараттарын. Үйретіп беріп кетеді. Үйретіп те беріп кетеді. Мен сондықтан осы Smart-мен істеп жатырмын. Негізі ферма өте көп. Бұл Қазақстан ашады бірінші бұл мен істеп жатқан. Өзіміздің өніммен істейік дегеніміз ғой. Тамаша. Қытайский де бар, бұның Түркиядан келетін де, немецкий де бар. Олар қымбат. Уже ол шетелдікі да. Одан да өзіміздің істейік деп біз Smart-мен істеп жатырмыз. Сапасы да қалыспайды ғой бірақ. Қалыспайды. Бағасы да өте қол жетімді бағасы. Қанша мысалы метр кубпен аласыздар ма? Жоқ, бұл метрмен жетті. Метрі қазір рамаларының метрінің өзі 560 теңге сондайдан қалады. 560-570 теңге. Мұның еще терезесі бар ғой? Иә, әйнегі бар. Онда өздері фирма бар, звондайсыз, есігіңіздің алдына келіп түсіріп кетеді, болды. Бір палеті 250 мың, 260 мыңға бір палет әйнек түсіріп аласыз. Ол сізге бір айға былай жетеді. Ал немен астыңыз қазір? Сауда ғой, базарда алып сату. Магазиндерде ағам қолында істедім біраз жыл. Алып сатып, тоже сол кезде идея болып, осыған. Кейін өзіміз аштық, үйрендік, іздендік. Қанша уақыт болды? Биыл негізі өзім осының бас аяғында жүргенде 5-ші жыл ғой. Ағамда үлкен цех бар. Бізде ұзын ағашта досымда біреу, өзім ағамда 3-ші цехымыз біз. Бірге істейміз бәріміз. Ол жақта заказ көбейіп кетсе солай лақтырады, бізде көп солай бір-бірімізбен связьбен істей береміз. Керемет. Бұл енді сезон таңдайды бұл жұмыс. Сосын біз енді қыста бұл енді бізде тоқтайды ғой. Жаңа жылдан дейін сезон жақсы, жаңа жылдан кейін тоқтайды. Біз енді сол тоқтаған сәтте басқа қаладан осыны үйренгісі келетін жастарға үйретсек па деп жатырмыз. Керемет. Яғни осыны қазір
көріп отырған жігіттер болса, сізге тікелей байланысып, хабарласып, келіп үйреніп кетуге болады. Үйренеді, Осы жұмыс істеп, яғни келісіп. Жұмыс істейді, келісеміз, үйретеміз. Содан ары қарай мен сияқты өзінің бизнестерін жасайды. Ақша табады, байиды. Әр қазақ бай болсын. Тамаша. Қанша уақытта үйреніп кетуге болады? Бас аяғы 1 ай. 1 айда түгел. Пластик и металлды. Енді металға 1 ай, мынаған 1 ай шығару керек. Өйткені ол назерия бөлек, істеу бөлек қой негізі. Назерия біз үйреткенмен, ол ертең о жаққа барған кезде не бір заказдар келеді, келмейтін болып қалады, соны сложный заттар болады. Соның бәрін үйрену үшін біз жоспарладымыз 1 ай деп. Ол 1 айда мастер болып шығады. Қандай талаптар бар шәкірттерге мысалы? Икем болу керек болмаса, икемді болу керек, сабырлы болу керек. Үйренгенге одан кейін жаңағындай араққа, темекке жуық емес адамдар. Жаман әдеттері болмаса, біз қарсы аламыз. Егер жаман әдеттері болатын болса, біз енді келіспей алар шығармыз. Ол үшін сабырлық керек, я. Жаман әдеттер болмаса, енді сондай адамдарға істейді ғой негізі. Мен өз ойым енді сол. Бос уақытта немен жасастар дейді ғой, былай айтқанда. Қыдырасыздар, демаласыздар бірге болмаса, шетелге шығып қайтасыздар, немесе қалай? Бір арнайы бір оқу орындарына бір қатысасыздар деген секілді ондай. Біз осыған дейін сол жаңа сіздердің нелеріңізді көріп жүрдік. Енді қыста енді бұйыртса Дубайға барып қайтсақ па деген ойымыз бар, елбай екенбіз. Жоспар. Бұйыртса. Болмаса Умраға барып келсек те болады. Тамаша. Сен ниеттеріңізге жетіңіздер. Істеріңіз өрге бассын. Жоспар қалай қазір? Жоспар енді келесі жылы осы пластикті жестянканы тендерге шықсақ па деп жатырмыз. Үлкенімізде, оған да біз қазір шәкірт қабылдасақ, егер де сол шәкірттерден жақсы шәкірттер болса өзімізге алып қаламыз. Алып қалып бірге жұмыс істейміз. Келесі жылы одан да үлкен заказдарға шықсақ. Құрылғыларға 500 мың теңге кетеді. Үйреніп алуға 1 ай көп емес. Өнімді, яғни шикізатты өздері әкеп береді. Тапсырыс 100 мыңнан жоғары болатын болса, өзі есіктің алдынан әкеп береді. Те айнегінде тоже осылай сіздерге әкеп береді. Оның үшін үйретем деп тұрған кісі бар уже. Былай айтқанда айына 500 мың, одан да жоғары табыс табуға болатын тағы бір кәсіп. Металға байланысты жаңа кәсіпті айттық, енді пластикке байланысты тағы бір кәсіп. Қазір аға інілер мінекей, Қастер, Елубай осы кәсіптерді бірге жүргізіп, өздеріне пайда, жұртқа да пайда, туған туысқандарына да көмектесіп жұмыс істеп отыр. Құрметті достар, мінекей бүгін тағы да бір керемет жақсы кәсіпті, бір емес 2 кәсіпті ежей-тежейлі көрсетіп беруге тырыстық. Ойлаймын, пайдалы болды. Керек ақпаратты бере алдық деп ойлаймын. Сандарға тоқталдық біраз, қанша тұрады, қаншамен бастауға болады деген секілді. Мен ұққаным қарапайым. Тек қана халықтың сұранысына байланысты жасалып отырған кәсіп. Халық осыған мұқтаж, халықта осыған сұраныс бар. Ешқандай маркетинг қажет емес. Тек қана азын-аулақ құрылғыларға ақша болса, сосын үйреніп алуға болады. Бір жерге барып жұмыс жасап, болмаса осындай жаңағы осы жердегі жігіттер айтып отыр, осыны жасап үйретеміз деп. Осы жігіттерге келіп үйреніп, ең құрығанда YouTube-ға кіріп, осы орыстардың түсіріп тастаған видеоларын көріп, бастап кетуге де болатын қарапайым кәсіп. Ең басты қолдан икем болса, соны махаббат болса үйренуге деген 5-600 мыңдық құрылға ақша болса, оны мемлекет тарапынан қолдауда көрсетіп жатыр, оны алуға. Болды. Арнайы сосын бір кішігірім жеріңіз болса, осындай бір цех секілді қатты үлкен жер талап етпейді. 2 немесе 3 жігітпен бірігіп, жап-жақсы миллион жарымдан жоғары ақша табыс, таза табыс тауып жұмыс жасауға болатын кәсіп. Видео ұнаған болса, пайдалы болған болса, комментарийға жазыңыз. Қаншалықты ұнаған, келесі жолы тағы қандай видеолар көргіңіз келеді, оны да жазып кетіңіз, лайк басыңыз. Және осы видео кімге жіберетін едіңіз, оны да сол досыңызға, сол танысыңызға осы видеоны бөлсіңіз.